Армысыздар, қадірменді көрермен, Жетісу арнасының эфирінде Жетісу адалдық алаңы жобасы. Жобаның мақсаты адалдық пен парасаттылықты насихаттау. Сонымен қатар хабар барысында осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы атқарылып жатқан жұмыстармен таныстырамыз. Студиямыздың қонағы Текелі қаласы әкімінің орынбасары Сері Болысбайұлы. Саламатсыз. Студиямызға қош келдіңіз. Саламатсыз. Мынау жемқорлықпен күрес дегенде біреулер жаңағы ұсталған адамдарды халықтың алдына шығарып жаңағы жазалау керек деп жатады. Біреулер жоқ, оны мен біз алдын ала алмаймыз. Керісінше оның түп тамырын жою керек, яғни оның себептерін іздеу керек. Немесе мына қазіргі осы Жетісу адалдық алаңы жобасы айтып отырғандай, адалдықты, парасаттылықты насихаттау арқылы біз оны түбегейлі жеңуімізге болады дейді. Sizin oyunuz kanday? Негизи бул сыбайлас жемқорлык деген дұрыс айтасыз. Бүкіл әлемді жайлаған індет. Бұл бүкіл әлемді осы жемқорлықпен күресіп жатқан елдердегі заң талаптарын білеміз. Бірақ өмір көрсеткендей заң талаптары қанша күшейтілгенмен жемқорлық орын алып жатады. Біздің елімізде де мемлекет басшысы жаңа жағдайда Қазақстан іс-қимыл кезеңі атты жолдауында осы жемқорлыққа қарсы күрес заң талаптарын күшейту туралы тапсырма берілді. Бұның арғы түп тамырына баратын болсақ, негізгі біздің ұлтымызға, қазағымызға, негізі қазақ деген қасиетті халқының салт-дәстүріне, мінезіне жатқылық деп ойлаймын. Бұл біздің ұлтқа жабысқан кейінгі кездегі індет. Осы мемлекет басшысы берген тапсырмаға сәйкес заң талаптарын күшейіп отырып, жаңағы өзіңіз айтып өткендей алдын алу шараларын күшейтуіміз керек. Тамырына балта шауымыз керек. Яғни бұл жемқорлыққа төзбеушілік дегенді анау кішкентай баланың, іштегі жатқан баланың, бесікте жатқан баланың санасына құюымыз керек. Бұл жемқорлық деген дүние жат болу керек. Еліміздің болашағы жастар десек, сол жастардың санасынан жоюымыз керек жемқорлық дегенді. Адалдықты, парасаттылықты дәріптеуіміз керек. Өйткені біздің жаңағы қасиетті халқымыздың әр нақыл сөздерін айтсақ, мақалдарын айтсақ, мысалы, біреудің жібін аттама, ұрлық түбі қорлық, өтіріктің құйрығы бірақ тұтам деп, осы өзімізді ата әжелеріміз, әке шешеміз кішкентай кезімізден тәрбиеледі ғой сөйтіп. Яғни біздің санамызда еліміздің жастарының болашағының санасында жемқорлық деген атымен жоқ болу керек. Яғни әр азамат өзінің қоғам алдындағы өзін өсірген туған ата-анасының алдындағы, өзін оқытқан мектеп алдындағы, өзінің өсіріп отқан ұрпағының алдындағы жауапкершілігін сезіну керек. Бұл егер жемқор болғаннан кейін қалай жауап беремін, менің ұрпағым, менің ата-анам ел бетінде қалай қарайды деген ұғым пайда болу керек. Әр азаматтың ойында, санасында, сонда ғана бұл жемқорлықтан біз құтыламыз. Дегенмен қазір енді бұл проблема әлі бар. Жемқорлық фактілері тіркеліп жатыр, иә. Осы жерде рұқсат болса, мына сыбайлас жемқорлық қарсы іс-қимыл агенттігінің мәліметін келтіре кетсем, осы жылдың 9 айында Текелі қаласында 2 сыбайлас жемқорлық қылмыс анықталыпты. 2 лауазымды тұлға қылмыстық жауапкершілікке тартылған, 2 қылмыстық іс сотқа жолдаумен аяқталыпты, 1 лауазымды тұлға сотталған екен. Енді анау бір жағдайды бүкіл жаңағы республикада естіді, лауазымды тұлға байланысты. Жалпы мұндай енді заң бұзушылықтарды болдырмау үшін не істеуіміз керек? Нақты сіздер қандай бір сіздер тарапынан қандай бір шаралар қолданылып жатыр? Енді дұрыс айтып отырсыз, өкінішке орай біздің қалада осындай келеңсіз іс-шара болды, оқиға тіркелді. Енді бұл енді бүкіл елдің алдында ұятты болып отырмыз. Бірақ та Текелі қаласында осы жемқорлыққа қарсы іс-шара жоспарларына сәйкес біраз жұмыстар атқарылғанына қарамастан осындай келеңсіз оқиғалар тіркелді. Оны шындықты мойындауымыз керек. Енді бір іс сотпен қаралып айыппұл төленетін болды, бір іс сотта тергеу жұмыстары жүргізілуде. Барлық еліміздегі сияқты бізде де жемқорлыққа қарсы
Biraz işçara josparlar bekitilip, jumustar atkarıldı. Atap aytatın bolsak, mına adaldık, Jetsu adaldık alanı jobası ayasında jemkorlukka karşı үгүт насихат штабы курулган. Адал көмөк жобасы аясында да biraz онлайн режимде иш-чаралар өтүп жатыр. Мемлекеттик мекемелердин барлыгынын бюджеттери ашык бюджет бағдарламасы аясында интернет ресурстарда жарыяланган. Онлайн режимде 70'ден аса иш-чара өткөрүлдү осы бүгүнкү күнгө дейин. Сонун менен бирге сервистик акимдик курулуп, мине осы казан айынын аягына таман ашыруу жоспарланууда. Мемлекеттик Текел қаласында 103 мемлекет кызмет көрсөтүлөтүн болсо, сонун 83% электрондук түрдө өткөрүлөт. Яғни бунун барлыгы адам менен адамдын кездешүүн болдурмау жана да жемкорлуктун жемкорлукка жагдай туугузбоо үчүн жасалып аткан дүйнөлөр. Бирок энди өзүңүз айткандай осындай келеңсиз окуя болду, болашакта энди болдурмоо үчүн жумуштар жасалынат. Сиздер энди өздөрүңүзгө карасты болсун, сиздерге карасты түрлүү салалар бар. Мемлекеттик кызметчилер менен жумуш жасап отуратын чыгасыздар, э? Бул энди жемкорлук негизи ар азамат мемлекет кызметке кирер кезде өз-өзүнө шектөөдү кабылдайды. Адептик кодекси бар. Her memleketin. Yani zan yüzünde memleket kizmetkerdin öz-özün ustawı, koğam aldında, jumıs kezinde, jağdayda jemkorlukka karşı jağday payda bolgan kezde kanday barlık zan talaptar men bekitilgen. Odan beri karay, her apta sayın bolatın, aparattık jıyındarda, kala başlık tarafından eskertüüler aytılıp oturuladı. Жумуштар жүргүзүлүүдө өздүксүз деп айтсак болот. Жалпы болсо халыктын мына бийликке деген, мемлекеттик кызметчиге деген сенимин калай арттырабыз? Кейде коом тарапынан сыни пикирлер көп айтылып жатат го. Я, өкүнүчкө орай менин өз ой түшүнүгүмдө мемлекеттик кызметчи деген үлкен абройлу атак. Өткөнү мемлекеттик кызметчи халыкка кызмет көрсөтөт. Элибизде кабылданган багдарламаларды жүзөгө ашырууна ыкпал этет. Жана да элибиздеги аткарылып аткан багдарламаларды осы үкмөттүн саясатын, элибиздин саясатын халыкка түшүндүрүү менен айналышады. Сондуктан да мемлекеттик кызметчи өтө бир абройлу, касиеттүү мамандык деп өзүм эсептеймин. Бирок өкүнүчкө орай осы жаңагы жогоруда айтылган окуяларга байланыштуу элибиздеги осы орун алган жемкорлук фактилерине байланыштуу халык тарапынан мемлекеттик кызметчиге сыни пикирлер көп айтылады. Энди сонун барлыгын болмаш үчүн мемлекет башчы осы өзүнүн тапшырма берилди. Халык үнүнө кулак асатын үкмөттү. Яғни мемлекеттик кызметте отура биз халыктын проблемалык маселелерин эсте билип гана коймообуз керек. Биз сону соңуна дейин жеткизип шешимин табууга жумуш жасообуз керек. Мемлекеттик кызметчиге келип өтүнүч айтатын азаматтар бекерден бекер келмейт. Бир өзүнүн бир маселеси чечилмегенден кийин, барар жери болмогондон кийин бизге келет. Ал энди төрт кубулас тең түгөл адам болуп бизге келмейди. Бизге келетиндер өзүнүн бир маселеси чечилмегенден келет. Сондуктан да биз жаңагы эл басынын койгон тапшырмасына сәйкес халык үнүнө кулак асатын мемлекет кызметчи болуубуз керек. Сону түшүнүүбүз керек, эстүүбүз керек, чечимин табууга көмөктөшүүбүз керек. Халык жалпы коом мемлекеттик кызметчиден көп нерсе сурамайды го. Сол ортак казынадагы каржы өз оруну менен жумсалса деген тилеге көпчүлүгүндө. Энди осы жерде Текел қаласы жайлы айтсак, сиздерде жалпы қаланын бюджети кандай, кандай салаларга кандай каржы бөлүнүп жатыр? Энди бул ашык акпарат болу керек го. Иә. Жаңа жогоруда айтып өттүм, ашык бюджет дейт. Әр мемлекеттик органнын бюджети интернет ресурста жарыяланган. Әр байкоо сатып алуу барлыгы интернет ресурста жарыяланып отур. Ким катышпадыр, ким жеңимпаз атанды. Бул жагынан биз ашыкпыз. Яғни
halk, yani de koğamdık, hükümetlik emes uyumdar, koğam bakılau jasap otur. Biyil endi bizdin kalamızga mına jumuspen kamdık jol kartası ayasında 1,9 milyard teñge karajat bölünüp 14 joba iske asırılda. Osu karajat kalaga kirisimen kala başlığı tarafından koğamdık uyumdar men hükümetlik emes uyumdar men jıyın ötküzülüp osu 14 ol kezde 13 joba edi, 14 joba keyin kosuldu. Osu 13-cü jobanın merdigerlerimen birge jıyın ötküzülüp birden koğamdık uyum tarafından, koğam tarafından bakılau ornatılıp desek boladı. Yani sol memleket tarafından bölüngen karajattın özü tiyimdi igerilüü jäne de jumıstın sapasına koğam tarafından bakılau ornatıldı. Kazırgı taŋda sol bakılau jüzüge asırılda. 14 jobanın bugünkü günge 7 jobası özü ayaktaldı. 7 jobası osu ayaktalıp aldında jumış jürgüzülüüde. Bul jağınan Tekeli qalasında halk pen koğamdık uyumlar men tığız jumıs atkaruudamız. 10 köşe kürdeli jöndöödön ötüp jatır. Bizdin kalada 4 şağın audan, sol misalı Dostuk degen şağın audanda 6 köşe, Alatau şağın audanda 4 köşe kürdeli jöndöödön ötüdü. Bul endi halktın bayağı da burundan kiyatkan osu kököyinde jürgen suraktın biri edi. Dostuk şağın audandagı 6 köşe jöndölüp bitti. Alatau şağın audanındagı 4 köşe jöndölüdü. Osu kazan ayının ayağının ayağına deyin ayaktalat dep oturmuz. Tağı bir joba kalalık beyittin kölemi ulgaytılıp korşağı jaŋartılıuda. Jäne de mına endi bizdin kalada patriottik sezimde tärbiyelöö üçin jas urpakta 2 flагшток ornatılıp Köktöbe degen töbemizde 12 metrlik, ortalık alanda 25 metrlik tuu tuğur ornatıldı. Ol joba da ayaktaldı. Osu Dostuk audanındagı 6-cı mektepnin ğimaratı 60-cı jıldar salıngan, sol kürdeli jöndöödön ötüde jıldın ayağına bitirip jospurlanuuda. Sonuktan barlık jobalar da osu kaladagı atkarılıp jatkan. Tağı bir jobamız Konaik köşesi özleriniz bilesiztir. Uzun köşe деп мактанабыз. Со көшөнүн боюна арык жөөсү менен жаяу жүргүнчү жол жасалууда. Ол да осы казан айынын аягында аяктаалат деп жоспарланууда. 60-жылы салынган мектеп 60 жылдан кийин жөндөө. Ие, күрдөлү жөндөө болуп жатат. Жакса, энди мынау жалпы Текел энди бул туристтик кала деп саналат го. Көбүнесе осы Талдыурган болсун, Алматы облусу болсун, жалпы чет элден тип коноктор келип жатат. Осы туризмді дамыту бағытында қандай да бір жетістіктер, жаңалықтарыңыз бар ма? Енді шынымен де біздің жер жәннаты жеті десек, Текелі қаласы соның төрі деп мақтанамыз. Шынымен де Текелінің табиғаты, ауа райы мақтанарлыққа тұрарлықтай. Текелі қаласында оннан аса туристік нысандар орналасқан. Онымен қоса мына бізде өзі жетісудің Жеті өзенінің бірі Қаратал өзені Текелі қаласынан бастау алады. Біздің қалада Қора, Шажа, Текелі өзендері ағып жатыр. Осы көктемнен бастап мына қара суыққа дейін сол өзен бойында Қазақстанның түкпір-түкпірінен келіп халық демалады. Сол шатқалдарда, сол екінші жаңа Горняцкий шағын ауданында біраз туристік нысандар орналасқан, соларға халық көп келеді. Сонымен бірге қазіргі таңда қолданылмай атқан бұрын берілген жер телімдері тексеріліп, үкіметтің құзырына теңгеріміне қайтып алынуда. Сол іс-шаралар біткеннен кейін ашық конкурс арқылы осы біздің қаламызға келіп, инвестиция құямын, туризммен айналсам деген кәсіпкерлерге байқау арқылы берілетін болады. Яғни ол алдағы уақытқа жоспарланған. Қазірде атқарылды, алдағы уақытта жоспарланған. Енді бізде енді өзіңіз білесіз, Текелі қаласы дегенмен біз енді бір 33 мыңнан аса халқымыз бар. Жан-жақта жердің көбісі мына орман шаруашылығының иелігінде жерлер және де Ескелді ауданының құрамындағы жерлер. Ал енді Текелі қаласының жерлерінде біраз туристік нысандар орналасқан.
Енді туризмді дамыту бұл экологиямен тікелей байланысты. Қаланың тазалығы, экологиясы мәселесі қалай шешіліп жатыр? Енді бұқаралық ақпарат құралдарында өздеріңіз де естіп біліп жүрсіздер. Текел қаласындағы ең бір өзекті мәселе біздегі мына қалдық қоймасы дейді. Өзіңіз білесіз, мына кеңестік заман кезінде бізде шахталар жұмыс істеген, жаңа қорғасын мырыш өндірілген, содан қалған қалдықтар Текел қаласының ішінде және де сыртында екі қойма орналасқан болатын. Бір қойма рекультивация жасалып жабылған, екінші қойма облыс басшылығының араласуымен республикалық бюджеттен ақша бөлініп, қазір соны жабу жұмыстары жүргізілуде. Яғни ол мәселе өз шешімін тапты десек болады. Екінші бір өзекті мәселе ауыз су мәселесі. Өйткені біз енді Қора өзенінен су аламыз, халықты сол суды береміз. Жаз айларында тау шатқалдарынан аққан су жаңағы лайланады, өте ішуге енді, ішуге ғана емес, енді қолдануға жарамсыз болады. Осыған байланысты облыс басшылығының қолдауымен қаражат бөлініп, 4 ұңғыма жаңағы скважина дейміз ғой, су ұңғымасы бұрғыланып, соның 3 ұңғымасындағы судың санитарлық талаптарға сай келіп, қоры жеткілікті болғандықтан кейін соны пайдалану жоспарлануда ауыз су ретінде. Қазіргі таңда сол су құбырларын, сол ұңғымалардан тарту үшін жобалық сметалық құжаттамасына байқау жарияланып, қала басшылығы енді келесі жылдың жаз айына осы су мәселесін шешеміз деп жоспарлап отырмыз. Тұрғын үймен қамтамасыз ету мәселесі болып жатыр. Енді қаланы бірден қараған кезде сол салынып жатқан тұрғын үйге, ғимараттарға қарап бағалап жатады ғой енді адамдар. Енді шынымен де бұл өте бір күрделі мәселе тұрғын үй. Өткені қазіргі таңда 1000-нан аса адам тұрғын үйге кезекке тұр. Былтыр біз 40 пәтерлі бір үйді қолданысқа бердік. Сонымен қоса мына демеушілер көмегімен көп балалы аналарға облыстық бюджеттен қаражат бөлініп 40 шақты адамға тағы да үй алып бердік. Көп балалы аналарға. Енді қазіргі таңда біздің қолымызда 2 40 пәтерлік үйдің құжаттары дайын. Осы күзде бюджетті қорғаған кезде бюджеттік өтініш берейін деп отырмыз. 2 40 пәтерлік үйге. Яғни келесі жылы ойдағыдай жоспарымыз орындалатын болса 80 пәтер үй саламыз ба деп отырмыз. Қала мәселесінен енді мемлекеттік қызмет мәселесіне қайта ауыссақ, Сері Болысбайұлы қаншалықты халыққа жақын? Сізге тікелей жаңағы өтініш ұсынысымызды қалай білдіре аламыз? Бағаны халық берер, бірақ менің өзімнің негізгі принципім, мен қабылдау күніме де соған келгенде ғана қабылдаймын. Болмаса мен тек жаңағы графикпен кестеге сәйкес істемеймін. Егер мен жұмыста отырсам, егер сыртта жүрмесем, қалада басқа шаруалармен жүрмесем, келген адамды кері қайтармаймын. Келген адам, жаңа тағы да қайталап айтамын, яғни ол адам бізге келіп бір еркінен емес, бір шешілмеген мәселесі. Сондықтан тығыз байланыстамыз. Одан бері қарай интернет ресурстар арқылы қойылған сұрақтарға жауап қана бермей, сол қойылған сұрақтарды жедел шешуге тырысамыз. Өзіңіздің жеке парақшаңыз бар ма әлеуметтік желіде? Инстаграмда неде бар, Фейсбукта бармыз. Бірақ енді оны мойындауым керек. Біз енді мен негізі қаланың әкімдік парақшасы арқылы жұмыс істеп отырмын қазір. Яғни сол арқылы түскен мәселелер бойынша жұмыс істейсіздер. Сондықтан енді халыққа жақын байланыстамын деп ойлаймын енді. Жаңа өзіңіз айттыңыз, оны бюджетті талқылау кезінде жаңағы арнайы бір сайттарда жариялап отырамыз деген сияқты. Жалпы халық қалай өзінің үнін қоса алады осындай мәселелерде? Енді халық негізі, мысалы бюджет жоспарлаған кезде негізі қала басшылығы анализ жасаймыз. Осы жыл бойына қандай сұрақтар көп көтерілді, халықтың ой пікірін еске алынады. Соған байланысты мысалы су мәселесі деп отырмыз, жаңағы қалдық қоймаларының жабу мәселесі болсын, жол мәселесі болсын, халықтың ең бір өзекті мәселелері.
сол мәселелерді шешу үшін біз бюджетті жоспарлағанда да ең басты негізгі несі осы сол халықтың үніне құлақ асу соған байланысты. Содан кейін әр бюджет мәслихатта бекітудің алдында бізде қалалық қоғамдық кеңес бар, сонда мақұлданады. Солардың алдында. Ал енді қоғамдық кеңес мүшелері негізінен қоғамдық ұйымдардың өкілдері, яғни халықтың өкілдері деп айтсақ болады. Солар арқылы осы бюджет жоспарлаймыз. Негізгі әр қаланы алсақ, өзіміздің бүкіл еліміздегі сияқты біздің қаланың бюджеті осы халықтың мұң-мұқтажы пікіріне байланысты жоспарланады. Қоғамда бір вандализм деген бір ұғым бар ғой. Тәп-тәуір қып жаңағы мемлекет қаржы бөліп, әкімдік қаржы бөліп жаңағы бір дүниелерді жасап қояды. Кейбір адамдар келіп соны бұзып кетеді, шағып кетеді, сындырып кетеді, немесе жаңағы сызып кетеді жаңағы бір. Бұл мәселе Текелі қаласында бар ма және қалай күресіп жатсыздар? Және осы эфирді пайдаланып тұрғындарға да өзіңіздің тілегіңізді айтып қойсаңыз болады. Шынымен де өкінішке орай мынау енді біз жаһандануға байланысты ма, мына интернеттегі біз орын алып отыратын жаңағы жаман дүниелерді көп көреміз ба? Негізі мен тағы да қайталап айтамын, біз негізі қасиетті халықтың ұрпағымыз қазақ деген. Яғни даласында түрмесі болмаған, жетімдер мен қарттар үйі болмаған, есігінде құлпы болмаған, өте бір таза парасатты халықтың ұрпағы едік. Бізді әжеміз, әкешеміз көкті жұлма, суға түкірме, күлді кірдің суын жолға төкпе деп өте бір мықты бір ұлттық бір институт бар еді, әжелер деген, аналар деген тәрбиелік институт бар еді. Содан алшақтап баратырмыз ба, бір осы мына вандализм деген бір індет деп ойлаймын. Өйткені әп-әдемі дүниені, осы халық үшін жасалған дүниені, мына жарықтандыру бағандары болсын, жаңағы балалардың әткеншектері болсын, кейбір кезде өтіп баратып таптардай азаматтар отырып алып тербетіліп отырады сол кезде. Ол енді балаларға арналған дүние, өзіміздің қаракөз қыздар, жігіттер соны жасап атады. Сол кезде бір адамның қарны ашып бір жүрегің ауырады. Біз қайда баратырмыз? Бұл не болып баратыр бізге деп. Мен осы қазақ халқын біздің тәрбиемізге, ұлттық санамызға осы япон халқын жақын ба деп өз ойым. Өйткені өздеріңізге белгілі япон халқында атом электростанция жарылып апат болған кезде қандай керемет халық. Үлкен ақсақалдар отбасымен қоштасып, сол апатты жоюға басын бәйге кетіліп, өлімге тігіп кетіп бара жатыр. Күріш ұлттық асы таратып адыр жаңағы апаттан зардап шыққан азаматтарға. Сонда талас тартыс жоқ біздегі сияқты. Ұзын кезек тұр. Сол жарты кезек күрішті алып, рахметін айтып барып кетіп адыр. Ал енді мен халықтың барлығы ондай деп айтпаймын. Бірақ сол ортамызда бір қарынмайды, бір құмалақ шертет дегендей, осы өзіміздің мына қасиетті халқымыздың салт-дәстүрінен, тәрбиесінен алшақтап баратқан азаматтар бар ма деп менде күдік бар. Бірақ енді қоғам боп осымен күрессек, осы жастардың тәрбиесімен айналыссақ, қайтып өзіміздің жақсы қалпымызға, өзіміздің салт-дәстүрімізге оралатын шығармыз деген. Сондықтан енді ата-аналардан сұрайтыным, ұрпақты тәрбиелейік, ұрпақты мейірімді қылып, парасатты қылып тәрбиелейік. Өйткені ұрпағымыз, жастар еліміздің болашағы. Өзіміздің жерлестерден, замандастарымнан сұрайтыным, баланың, яғни еліміздің болашағы десек, жастардың, ұрпағымыздың тәрбиесіне абай болайық. Бүгін студиямызға келіп, осындай тамаша сұхбат бергеніңізге көп-көп рахмет. Әрине, мынау бүкіл әлемге танымал болған Текелі қаласында жүргізіп жатқан жұмыстар жайлы естіп жатырмыз. Алдағы уақытта да осындай игі жобалар жүзеге ассын, жаңа өзіңіз айтқан жоспардағы жобалар толығымен уақытында жүзеге асса екен деген тілектеміз. Халыққа адал қызмет ете беріңіздер. Рахмет, мәке. Қадірлі көрермен, бүгін біздің студиямызда қонақта болған Текелі қаласы әкімінің орынбасары Сері Болысбайұлы болды.
Ал биз сиздер менен коштошобуз. Келеси эфирде жүздөшкөнчө. Сау болуңуз.